Елімізде республикалық және халықаралық тасжолдармен ауыр жүк тасымалдауға шектеу қойылды. Уақытша шектеу оңтүстік өңірлерде 1 наурыз бен 1 сәуір аралығында. Ал солтүстік аймақтарда 23 наурыздан 1 мамырға дейін жүк салмағын рұқсат етілген шамадан асыруға тыйым салынды. Себебі жүк көліктері жолды бүлдіреді. Жол сапасына жауапты мамандар ауыр жүк машиналары маңызды трассаларды құртып, 5 жылда 240 миллиард теңге шығын келтірген дейді. Көліктік бақылау инспекторлары қыр соңымыздан қалмай қуып жүріп айыппұл салуда деген жүргізушілер наразылық білдіруде. 100-ге жуық жүргізуші инспекторларға белгілі бір деңгейде ақша берсек қана еркін жүреміз дегенді де жасырмайды. Соңғы кезде хаттама толтыру көбейіп, жүк тасудан қалдық дейді. 30 мың бұрын төлеп жүрген дейді отметка. Енді 80 мыңға көтеріпті. Оның бәрі отметкаға. Кім отырады оның отметкаға? Бізді отырғызу үшін күнде артымыздан тырқыратып қолайды. Біз бір ана не бүкендер сияқты қашамызда жүреміз, қашамызда жүреміз. 25 тонналық машинамен 3 ақ тонна бізге положен екен тасуғаш. А машинаның өзі 15 тонна вестетеді. Егер омен біз 3 ақ тонна таситын болсақ, границада не үшін кіргіз, біз омен 20 тонна тасу үшін кіргіздік қой. Бұлар крандарды ұстап штрафалайды етеді. Ал облыстық көлік инспекциясының басшысы, егер заң бұзу дерегі болса, нақты айтыңыздар деді. Пара алғыш, заңсыз қудалаушы инспекторларды өзім жазалаймын деп сендірді. Оның айтуынша, жүргізушілердің шу шығаруына бақылаудың күшейіп, ереже бұзғандарды жазалаудың көбейгені себеп болған. Қызметке келгеніне 4 ай болған басшы, жүк көліктерін жазалауды асыра орындап жатқанын жасырмайды. Жыл басынан бері 31 миллион теңгеге 494 әкімшілік хаттама толтырылды. Ал былтыр бір жылда 71 миллион теңгеге айыппұл салынған. Алғашқы 2 айдың өзінде 2019 жылмен салыстырғанда 2,5 есе көп хаттама толтырдық. Ал жүргізушілер наразылығы талаптың күшеюімен байланысты. Өздері ережені сақтағысы келмейді. Жүк көліктерін тексеруді комитет инспекторлары бақылауға ұстауға тырысып жатыр. Жылжымалы бекеттер арнайы таразымен жабдықталған. Уақытша шектеу бойынша көліктің бір бөлігіне түсетін салмақ 8 тоннадан аспауы тиіс екен. Бірақ республикалық маңызы бар жолдардағы азық түлік тасымалымен әскери көліктерге жолаушылармен дәрі-дәрмек тасымалына салмақ шектеуі жоқ. Одан бөлек халықаралық тасымалдаушыларға да мұндай шектеудің қатысы жоқ екен. Үш өстік автокөлікке 25 тонна оған рұқсат етілген. Ал олардың салмақ параметрлері 30-40 тонна асып кетіп жатыр. Сол себептен мынау біздің қазақ жолдың стандарттары бойынша параметрлер асып кетеді, сол себептен біздің жолдар асылынан бұзылып жатады. Ереже бұзатын жүк көліктерін анықтап, жазалау қиын дейді инспекторлар. Түрлі байланыс құралдарымен бір-біріне хабар беріп, бекет тұрған жерден жүрмей қояды, немесе айналып өтеді екен. Ал жүк көліктеріне шектеу жаз айларында да енгізіледі. Ыстық мезгілде жүк тасымалдаушылар күндіз жол жиегінде тоқтап тұруы тиіс. Жарас Ниязбек, Ренат Абулхайыров, Информбюро, Алматы.